Бас шаһарымызда, Достық үйінде, Алматы қалалық прокуратурасының ұйымдастыруымен, Алматы ашық қала, қоғам және бұқаралық ақпарат құралдарымен қарым-қатынас үшін атты дөңгелек үстел басында келелі кеңес өтті. Жиынды Алматы қаласының бас прокуроры Мирзаев Ғабит Төлеуұлы өзі жүргізді. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, шақырған қонақтар, біздерде осы осыған орай болып, біздің Алматы қалалық прокуратурасында мешіттерді ойлап уәде берген осындай бәрін жиналып, алдағы болған шараларды және де қандай ауқымды мәселелер бар екенін талқылаймыз. Мен сіздерге уәде берген барлық құқық қорғау органдарының бірінші басшылары осында болады деп барлықтары бүгін осында қатысып отыр. Алқалы отырысқа өзге де құқық қорғау органдарының басшылары мен қызметкерлері келді. Атап айтсақ, Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Серік Әубәкіров, Алматы қалалық ішкі істер департаментінің басшысы Серік Күдебаев, сондай-ақ ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшылары, адвокаттар және еліміздегі ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының аясында біз осы қала прокуратурасы Алматы ашық қала деген осындай дөңгелек үстелдердің бірінші кездесулерін өткіздік. Бүгінгі кездесу осы бүгін Алматы қаласының бұқаралық ақпарат құралдары мен жалпы қоғам арасындағы құқық қорғау органдарының қарым-қатынасын ұлғайту және осы жұмысты жетілдіру мақсатында біз дөңгелек үстелде кездесуді өткіздік. Бұл шарада қазіргі құқық қорғау органдарының жұмысын жетілдіру, халыққа жайлы жағдай жасау және соны бұқаралық ақпарат құралдары арқылы тиімді жолдармен жеткізу деген секілді мәселелер көтерілді. Сонымен қатар қоғамымыздағы дін мәселесі де тілге тиек болды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының атынан Алматы қаласының бас имамы Нұрбек Есмағамбет журналистер қауымына бүгінгі заманның талабын айта отырып, тек тырнақ астынан кір іздемей жақсылықты да жарыса жазуға шақырды. Тексерілмеген ақпараттар дінге қатысты біз кейде беріп жатқандығымыз ол да бізге өкінішті. Неге десеңіз, Алла тағала қасиетті Құран кәрімде былай дейді: «Ей мүминдер, сендерге пасық біреу хабар әкелсе, оны анықтап алыңдар, әйтпесе істің анығын білмей бір елге залал жеткізіп істегендеріне ертеңгі күні өкініп қаласыңдар» дейді. Қазіргі өкініп қалуақты жағдайымыз бар. Неге десеңіз, халықтың арасында дінге деген бір кейбір азаматтардың арасында бір теріс пікір қалыптасқан. Оны біз кейде түсінбей жатамыз. Неге десеңіз, ол түсінбеуге итермелейтін осы, мен ойлаймын, көп жағдайда ақпарат құралдарында әсері өте көп. Сондықтан да біз қазір жастарымызды тәрбиелеу үшін жастарға меніңше жақсы ақпарат беруіміз керек сияқты. Арада көпшіліктің көңілін аударған тағы бір жаңалық, енді құқық қорғау органдарының жұмысы ашықтыққа негізделеді екен және үлкен құқықтық қызмет көрсету орталығы ашылмақшы. Кез келген азамат өз мәселесіне байланысты бұл орталыққа еркін бас сұға алады және онда нотариус, адвокат, медиатор, ювеналды заң кеңесі, психолог, кеңесу кеңсесі секілді 50-ге жуық әртүрлі қызмет көрсету түрлері бар. Әзірге бұл алғаш рет Алматы қаласында қанат қақты жоба ретінде қолға алынбақшы. Егер жемісін беріп жатса, бүкіл республикада осындай қызмет көрсету жүйесі орнамақ. Оны біз қазір құрылысын бастадық Алматы қаласының прокуратурасының маңынан. Біз ойлаймыз осы 42 айында осы жылдың оның қызметі ашылады деп. Ол кімге қарайтын болады? Осы біздің қалалық прокуратураның маңында ашылады. Иә, өзіміз сол жұмысты қараймыз және ол міндетті түрде барлық құқық қорғау органдарының қызметкерлері қатысып отырады, әрине жұмысын атқарады. Дегенмен де ол құқық қорғау орталығы осы прокуратура маңында болады. Бұл алғашқы бастама ғой. Ең алғашқы бастама, бұндай әлі еш жерде жоқ. Қай заман, қай қоғамда болмасын, үлкен мәселелердің барлығы заң шеңберінде шешіледі. Ал қоғамсыз заңның да еш қажеті болмай қалатыны белгілі. Бұл бас қосу құқық қорғау саласы мен қоғамдық әлеуметтік байланыстарды нығайтуға бағытталған екен. Ендеше Алла мұндай ізгі бастамаларға береке берсін деп тілейміз. Бірлігіміз бекем болсын ардақтағайын. Арман Серек, Аслер Жұмадуллаев, Асыл Арна.